Мәулен Әшімбаев бастаған қазақстандық делегация бүгін Абу-Даби Global Market халықаралық қаржы орталығының қызметімен танысты. Бұл ұйым Астана халықаралық қаржы орталығымен тығыз ынтымақтастық орнатқан. Сенаторлар барған тағы бір нысан Хаб 71 технологиялық экожүйе орталығы. Мұнда Біріккен Араб Әмірліктерінің стартап иелеріне қолдау көрсетіледі. Сонымен қатар қазақстандық делегация Аврам отбасының үйі кешеніне барды. Онда үш аврамдық дін ислам, христиан және иудаизмнің діни ғибадат қаналары орналасқан.